Армысыздар, қадырлы көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде еліміздегі жарияланған төтінші жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде індет жұқтырғандар саны 325 адамға жетті. 18 күннің ішінде 3 ірі мегаполиске 12 облысқа тарады. Алматы облысы бойынша дәл қазір 8 науқас тіркелді. Студия қонағы Алматы облыстық жастар саясат мәселелері басқармасының бөлім басшысы Улан Боранбайұлы. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз тікелей эфирде қызмет етеміз жарты сағат бойына. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылды. Хабарласыңыздар, хабар күтеміз. Улан мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Әріптестеріміз әзірлеген сюжетке назар аударайық. Тәш тажалдың салдарынан дәл қазір талай отбасы азық түлікке мұқтаж. Кейбіреулер бетперде таппай қиналуда. Елбасына күн туғанда өңіріміздің түкпір-түкпіріндегі қайырымды жандар жұдырық боп жұмылып, көмек қолын созып жатыр. Атап айтқанда, Қарасай ауданы әкімшілігімен еріктілері Наурыз мейрамы қарсаңда 2000-ға жуық отбасыға тегін азық таратты. Жаны жомарт, жүрегі дархан демеушілер тарапынан көрсетілген көмекке тұрғындар өз ризашылықтарын білдірді. Түрлі түсті матадан тігілген бұл маскалар осы цехтан шығады. Талдықорған қаласының Қаратал шағын ауданында орналасқан Жігер қоғамдық бірлестігіне қарайды. Тігіншілер мереке күндерде ерікті түрде жұмысқа шыққан. Ел бірлігі сыналар қиын қыстау шақта тау-тау бетперде тігіп жатыр. 2-7 көлемінде уақыт болды. Одан бері қаратай біз 4000 маска тігіп, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, қарттарға және әл-ауқаты төмен отбасыларға біз тегін таратып жатырмыз. Осындай жағдайда басқа жұмыстарымызды тастай салып, өзіміздің жерлестерімізге, отандарымызға көмектесуге әрқашан дайынбыз. Қала тұрғындарынан сіздерге ыстық палау, ыстық шай, сәлеметсіз көңілден. Жігерліктер маска тіксе, талдықорғандық тұрғындар бірігіп, санитарлық бекетте күндіз-түні қызмет жасап жатқан мамандарға ас дайындап таратты. Таңнан жауған қар мен жаңбырға да қарамай, жұмысын жалғастырған қызметкерлерге барын тосты. Бұл жердегі қызметкерлер 5 полиция қызметкері және 4 медицина қызметкерлері жұмыстарын істеп жатыр. Барлығы да керекті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Тамағы барлығы бар. Қазіргі бірінші күні біз әкімдік өз жағымыздан ұйымдастырып тамағын реттедік. Қалған күндері қазіргі өзіміздің халық Талдықорған қаласының халқына кәсіпкерлерге өте көп рахмет. Біз біргеміз республикалық жобасы аясында жетісулық автоеріктілер тобы Талдықорған мен Ескелді ауданындағы мұқтаж отбасыларға көмектесті. Облыстағы еріктілер «Біргеміз жетісу» хэштегімен Талдықорғандағы аз қамтылған отбасыларға барды. Соның бірі Лаура Әкімжанова. Жалғыз бастана қазір 2 қыз тәрбиелеп отыр. Ол жетісулық еріктілердің қайырымдылық шарасын әлеуметтік желіден біліп, көмек сұрапты. Осы ретте жастар үйіне азық түлік, антисептиктер мен медициналық маскалар апарып берді. Жақсылық жасаудан дін өкілдері де сырт қалмады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бас мүфтие Наурызбай Тағанұлы Хазіреттің бастамасымен басқарманың Талдықорған өңірі бойынша өкілдігі және жақсылықты жарысайық тобы шара өткізді. Күнкөріске ең қажетті қарақұмық, күріш, қант, шай, нан және 50 келілік ұнды әлеуметтік жағдай төмен 30 отбасына таратып берді. Қазіргі таңда мешіт тарапына да көптеген өтініштер келіп түсіп жатыр. Осы қиындыққа байланысты үйлерінде отырып қалған адамдар, мұқтаж отбасылар, көпбалы отбасылар азық түлікке мұқтаж болып жатқандығынан өтініштер түскендіктен осындай қазір бізде жақсылыққа жарысайық тобы бар. Біз біргеміз атты акциямен қазір отбасыларын аралап біздер азық түлік таратып шықпақпыз. Әйгерім Жылқайдарова 3 бала тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана. 4 жылдан бері қала жағалап жалдамалы пәтерде тұрып келеді. Бала шағасын бағу үшін асханада тәулікпен жұмыс істейді. Індетке байланысты азық түліктің қымбаттауы қиыншылық туғызып отыр дейді. Облыс орталығының имамдары осындай сәтте көмек көрсетіп жатқанына алғыс білдірді. Рахмет имамдарға мешіттің астып бізді бағалап көріп жатқанына. Мен жалғыз басты анам, күйеуім қайтыс болған осыдан 4 жыл бұрын. 3 балам бар, 3-де оқиды мектепте. Енді жақсылық болсын.
береке болсын, бірлік болсын, Қазақстанымыздың азаматтары аман болсын. Қайырымдылық шарасы болған емес. Алматы қаласындағы карантинге байланысты облыс орталығының имамдары қайырымдылық керуені акциясын бастады. Жиналған қажетті азық-түлікті оңтүстік Астанаға жіберу жоспарда. Сондықтан да әр талдықорғандық азаматты атсалысуға шақырады. Отандастарымызға қолдау көрсеткіңіз келсе, имам мешітінің арнайы штабына хабарласыңыз, дейді өңірдің өкіл имамы. Я сюжеттен байқағандай, дәл қазір ел басына күн туып тұрған сәтте, ұлт болып ұйыспасақ, жұрт болып жұмылмасақ, қазақтың қай заманда да біріксе ғана берілсін байтын дәлелденген нәрсе ғой. Елбасы қолдау көрсетіп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осы азаматтық қоғамды нығайту мақсатында 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялады. Дәл қазір біздің облыстағы еріктілер қандай шаруа, қандай жұмыс атқарып жатыр? Біріншіден, армысыздар, Алматы облысының еріктілері осы қиын қыстау кезде жұдырықта жұмылып, барлық мүмкіндігінше, қолынан келгенше еріктілер бар. Біздің қаламыздың, облысымыздың меценаттары, кәсіпкерлері бар. Шамасы жеткенше, ең басы осы көп балалы отбасыларға, мүгедек жандарға, қарт апа аталарымызға қолдарынан келгенше азық-түлікпен көмектесіп жатыр. Яғни бізде қазіргі таңда жастар қызмет көрсету орталығында қасынан Алматы облыстық еріктілер фронт офисі ашылды. Осы фронт офисі 28 ақпаннан бастап қызмет атқарады. Сол жерде бізде телефондар бар, яғни сотовый және қала телефондар бар. Сол телефондарға бүкіл облыстың азаматтары звондап көмектен сұрап жатыр. Ең бірінші мәселені айтқым келеді, бұл мемлекеттің қаражат емес, біз көмектесеміз, яғни бұл меценаттар тарту арқылы, кәсіпкерлер тарту арқылы. Кәсіпкерлердің қолдауы бар. Бұл кәсіпкерлердің қолдауы бірінші кезекте. Тығыз байланыстасыз. Тығыз байланыстамыз. Иә. Енді осы жерде көрерменге ашып айтайықшы. Бұл көмекті кімдер ала алады? Және сіздер хабарласқан адамдардың жаңағы әлеуметтік жағдайымен танысасыздар ма? Қалай бірінші кезекте міндетті түрде әлеуметтік жағдайымен және көп балалы отбасылар, жалғызбасты аналар қазіргі кезде көбінесе жұмысынан шектеліп үйде отырып қалған немесе мүгедек жандар осылардың барлығы бізге хабарласып өз жағдайларын айтады. Соған байланысты біздің жастарға қызмет көрсету орталығының мамандары бар, еріктілері бар Талдықорған қаласының. Солар барып расымен де жағдай төмен, яғни мүмкіндік осы кісілерге бірінші беруіміз керек деп өздері сол мәселелерді жаңағы ретпен қойып, яғни көмектерін көрсетеді. Ал енді сіздердің осы бір рет көмектеріңіздің ішінде азық-түліктің қандай түрлері, сосын мына жеке бетперде, антисептик, қазір халық нағыз керек заттар бар ма ішінде? Міндетті түрде қазір кезде ең бірінші біз азық-түлікпен бірінші кезекті, яғни тағамдар, он, қант, жаңағы май, сұйық май, күріш, тағы да басқа, яғни бірінші керекті азық-түліктер, сонымен қатар жаңағы бетперделерді, антисептиктерді қосып сондай көмектер көрсетеміз. Жалпы осы жұмыстың барлығын еріктілер атқарып жүр. Дәл қазір үйді үйге таратады, жаңағы барады, табыстайды деген сынды. Ал енді еріктілердің өздерінің сақтық шарасы қалай жүзеге асып жатыр? Міндетті түрде ол мәселеде қарастырылған, себебі қазіргі таңда сақтық шараларының барлығын біздің волонтерлар қолданады. Себебі өздерінің денсаулықтарын да қорғау керек, бірінші кезекте, екіншіден жаңа аппаратын көмек көрсететін отбасыға да көмектесетін кезде сақтық шаралары міндетті түрде жаңағы маскалар мен қолға кетін медициналық қолғаптарды міндетті түрде киіп жаңағы сақтық шараларын қолданады. Ол міндетті ең бірінші біздің міндетіміз сол сақтық шаралары. Мәселен, хабарласқан, сіздерге хабарласқан жаңағы адамдар, қала тұрғындары дейік, өздері маған осындай бір заттар керек еді, болмаса оным жоқ, я болмаса тек бетперде жеткізіңіздер деген сынды, ол қызметтер қалай жүреді? Ол қызметтер бойынша қазіргі таңда бізде автоволонтерлар жұмыс атқарып жатыр. Қазіргі таңда Алматы жалпы Талдықорған қаласының өзінде 35 автоволонтерлар бар. Яғни бұлар бізге, яғни мүмкіндігі жоқ шыға алмайтын азаматтар звондайды, хабарласады, соған барамызда, яғни біз жаңа Каспи Голд арқылы жаңағы сауда орындары қанша ақша көрсетеді, өздері төлейді, біз соны есік алдына дейін жаңағы біздің автоволонтерлар көмектесіп апарып тастайды. Ол бойынша жұмыс атқарып жатыр. Демек, сіздер ұсынатын, түсінгеніңіз бойынша, сіздер ұсынатын жаңағы азық-түлік, барлық керек жарақ заттардың барлығы бұл толық тегін емес қой?
Әлде тегін деп айтыламыз ба? Бүкіл азық-түліктерді жаңағы айтқанымдай, бүкіл азық-түлік барлығы тегін көрсетілетін бұл меценаттар кәсіпкерлер көмектеседі. Ал автоволонтерлардың жұмысы ол бөлек. Яғни үйінен шығамай отқан азаматтар, азаматшылар бар, солардың барлығы звандап, олар тек қана кәсіби голппен өздері, және сатып алу мүмкіндігі болмаған кезде, өздері және сатушымен ақшаны сол жаққа аударады. Біз оны қолға ұстамаймыз ақшасын. Тек қана біздің көмегіміз автоволонтерлардың машинасымен сол азықты алатты қанды керек екен. Соны үйіне апарып беру болды. Жақсы, WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы бізге көрермендерден сауал түскен екен. Біреуін оқиын, сәлеметсіздер ме? Мен жалғыз басты ана едім. Алматы облысы Ақсу ауданы Көлтабан ауылынан. Қандай көмек ала алам? Өзім ауылда тұрам дейді. Осы облыс көлемінде сіздерде бір қандай да бір штаб құрылып, басқа да еріктілер жұмыс жасап жатыр ма? Мәселен, мына Ақсу ауданынан хабарласып жатыр. Әрине, міндетті түрде бізде жалпы облыстық штаб осы жерде орналасқанмен біздің бүкіл ауданымызда, яғни 17 ауданның үш қаламыздың өзінде біздің жастарға қызмет көрсету орталықтары, яғни қызмет атқарады, сол жерде волонтерлар және бірлесіп жұмыс атқарады. Ақсу ауданы жастарға қызмет көрсету орталығы, ол жердегі волонтерлар өздеріне жаңағы бірінші көмек керек отбасыларға міндетті түрде көмек көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда жалпы облыс бойынша біз 4700-ден астам отбасыға, яғни облыс бойынша осы қиын кезде көмек көрсетіп жатыр. Міндетті түрде хабарласын. Ақпараты, яғни 77 телефондан айтып кетейін, 77 байланыс телефон нөмірі 77 494 7223 нөмірі, сотовый телефонына звондасаңыздар болады. 39040 телефоны бізде күнделікті, яғни айтады ғой, тәулік бойы жұмыс істейді. Сондықтан да кезекшілер отырады ол жерде, біздің жаңағы сол волонтерлар, біздің өзіміздің қызметкерлер соларға звондап, қалай хабарласуға болады, сол жерден білсе болады. Ал енді әлеуметтік желі парақшалары ашылды ма? Жаңағы инста парақша дейміз, мына фейсбук парақшалары бар ма сізде? Міндетті түрде бізде Жетісу жастар деген инстаграмда парақшамыз бар әлеуметтік. Сол жерге кіріп тіркелсеңіздер өздеріңіз болады, ол жерде қандай, кімге көмектесіп жатырмыз, қандай отбасыларға көмектесіп жатырмыз, мүмкіндігіміз келгенше біз жаңағы челлендж арқылы бүкіл мейірімді Жетісу акциясын ұйымдастырып, жаңағы азаматтарымыз, елге танымал азаматтарымыз, жаңағы көп балалы отбасыларға, жалғыз басты аналарға көмектесіп жатыр. Ол челлендж әрі қарай жалғасатын болады. Оны біздің Жетісу жастары инстаграм парақшада және фейсбукта Жетісу жастарын көрсеңіздер, тіркеліп қарап отырсаңдар болады. Дәл қазір қала бойынша қанша ерікті жұмыс жасап жатыр? Қазіргі біздің Талдықорған қаласы бойынша қазіргі таңда нақты былай сан 70-ден астам, яғни волонтерлармен қоса біздің өзімнің жастарға қызмет көрсету орталығы мамандары бар, бірлесіп, яғни көмек көрсетіп жатыр. Күнделікті бізге еріктілер, яғни бүгінде звондады, қалай көмектесек болады, кімге көмектесек болады, біздің қандай көмегіңіз бар деген азаматтар, жомарт жандар күнделікті звондайды, ол қуантатын жағдай. Сондықтан да осы мүмкіндікті пайдалана отырып бүкіліне рахмет айтқым келеді. Яғни осындай жомарт жандар, кәсіпкерлердің өздері келіп бізге маскаларын береді, осындай таратып берсеңіздер деп. Енді біз бүкілін біз видеоға түсіріп, онда мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан да кейбіреуі жасырын береді, кейбіреуін мүмкіндігінше бұл халық көрсін деп біз әдейі кейбір акцияларды халыққа көрсетеміз. Оның арасында сіздер де барсыздар, яғни телеканал Жетісуның. Рахмет. Жақсы, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір көмекке мұқтаж болып отырсаңыз, Алматы облысы бойынша хабарласыңыздар. Байланыс нөмірі экранның төменгі жағында көрсетілген, сондай ақ WhatsApp әлеуметтік желісі де дәл қазір қызмет етеді сіздер үшін. Ал енді Ұлан мырза, мәселен, сіздердің еріктілеріңізден, сіздерден бір реттік көмек алған отбасы екінші рет сіздердің көмектеріңізге жүгіне ала ма? Бұл жағы қалай? Өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Расымен де қазіргі таңда бір рет біз көмектестік, енді мүмкіндігі бойынша бізге хабарласып отқан күнделікті және 100-ден астам отбасы хабарласады, күнделікті хабарласады. Сондықтан да біз мүмкіндігінше барлығына көмек түсуге тырысамыз. Мен тағы да қайталап айтам, бұл арнайы бір қаражат, ештеңе бөлінген жоқ. Бұл меценат, кәсіпкерлер, жомарт жандар, сол азаматтардың өздерінің қалталарынан алып беріп, мүмкіндігінше көмектесіп жатқан акциялар. Сондықтан да әрине мүмкіндік болатын болса қайталап көмектесеміз, және көп бала отбасыларға, жалғыз басты аналарға. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Жалынам мен 3-4 күн жыладым әбден. Жыласам көзім көрмейді мен. Мен ана Семейдің ядерный полигоннан басқадамшымын. Мына Алматыда мен 3-4 жасымнан тұрамын. Әке шешем қызметкер болды. Жақсы жерден шыққан бала маған қазір обидно. Мен я сейчас как закрытым сижу этот от мира всего. У меня ни денег нету, ни пенсии. Госпособие у меня 6 марта заблокированы. Вот. Көрермен, я не знаю, вот 2-3 дня я что буду кушать. Мне соседка помогает, тетя Дина.
Татьяна деген, чуть Зейнап деген, соседка мне помогает. У меня ребенок маленький, в 6 классе учится. Көрелмей. У нас нету на хлеб денег. Салам, саламатсыз ба. Кай аудан, кай өңірден хабарласып тұрсыз. Және мүмкіндік болсын. Алматы облысы, Іле ауданан, Қойыл ауданан звандап тұр. Абай 34 топ. Мәселек топ, жанармын. Мүгедекпін 7 топ. Жақсы, рахмет көрермен. Рахмет сұрағыңызға. Міндетті түрде аты жөн жазып алдық. Иә, бойынша біздің алады, иә. Біздің мамандар, біздің еріктілер хабарласып, мүмкіндігінше Іле ауданына қазір біз хабарласатын боламыз. Ол жерде жұмыс істеп жатқан еріктілер мүмкіндігінше әрине көмектеседі. Мен тағы да қайталап айтамын, бұл бізде арнайы бюджет берген ешкім жоқ. Бұл Іле ауданы болсын, Ақсу ауданы болсын, солардың жомарт жандары, кәсіпкерлері, яғни көмектесіп жатыр. Мүмкіндігінше әрине. Енді мынау еріктілер қатарына кімдер қабылданады? Қандай да бір ереже, талаптарыңыз бар ма? Жас мөлшеріне қарай бәлкім, мүмкін бізді тамашалап отырған көрермендеріміздің арасынан бір үлкен ағаларымыз, я мен де еріктілердің қатарына кірсем дейтін мысалы, мәселен, жас ерекшелігіне қарап қабылдайсыздар ма әлде қалай? Әрине, енді біз жастар саясаты мәселелері басқармасы болғаннан кейін біз көп жағдайда жастармен мектеп үлкен мектеп оқушылары, студенттер бар, қазіргі таңда жұмыс істеп жатқан жастар бар, барлығы былай айтқан кезде негізі Қазақстан Республикасында осы волонтерлардың қызметін реттейтін 2016 жылы заң қабылданған. Ол жерде жалпы волонтерлар дегеніміз кім, мақсаты қандай, міндеті не, волонтерлық ұйымдар дегеніміз не, волонтерлық топтар дегеніміз барлығы жазылған. Осы жерге байланысты біз өзіміз мына жастарға қызмет көрсету орталығында волонтерлармен жұмыс істейтін арнайы бөлім бар. Ол енді сол бөлімге келіп, және бір адам болсын, волонтерлық қызмет байланысатын болсын, өзі формасы бар, нысаны дейді ғой. Жалғыз азамат өзі волонтер ретінде келуі мүмкін, немесе топ болып, немесе волонтерлық ұйым болып тіркелуі мүмкін бірнеше азаматтар болып. Оның негізгі мақсаты ол волонтерлар жаңағы сіздер білесіз мейірімділік, осы қоғамға бір пайдалы іс атқару. Сондықтан да біз нақты сіз волонтер боласыз, сіз болмайсыз деп айта алмаймыз. Келіп жақсылық жасайтын азаматтар болса, біз тек қана үйлестіруші органымыз болды. Енді қайырымдылық шарасы ғой барлығы жасалып жатқаны, осы ел үшін, халық үшін деп жатсыздар, әрине істеріңізге береке берсін. Бірақ бұл жерде де сақтық шарасы ең басты талап қой. Дәл қазір әрбір адамның қауіпсіздігі, әрбір адамның жаңағы денінің саулығы. Мәселен, елімізде бір емес екі медбикенің өзі бұл індетті жұқтырды. Сол салада жүрсе де. Енді дәл қазір сіздер сол сақтық шарасын жаңағы жасаймыз дейсіз, антисептик бар дейсіз. Бірақ осы мұқтаж жандарға жаңағы бір реттік көмектеріңізді алып бергенде қалай табыстайсыздар? Есіктің алдына қойып кете ма, хабарласасыздар ма, алдын ала қалай болады? Алдын ала біз телефон арқылы хабарласып, келе жататынымызды ескертіп, міндетті түрде есік алдына, яғни біз сақтық шаралар міндетті түрде бірінші кезекте оны қолданамыз. Өйткені біздің өзіміздің жастар қызмет көрсету орталығының өзінде бізде медбрат бар. Яғни былай айтқан кезде ол кісінің нұсқаулығымен бойынша маман бар, арнайы маман бар. Сол кісінің нұсқаулығы бойынша біз жұмыс атқарамыз. Өйткені оның білімі бар. Сол жерде тегін жастарға көмектесіп жатқан, бұрыннан бері жастар қызмет көрсету орталығы ашылғаннан бері сол медбрат, медбикелер жан жұмыс істейді. Демек, топырлап үйіне кіру, жаңағы затты апарып бергенде сөйлесу, сұхбаттасу деген ондай ештеңе жоқ. Ондай ештеңе жоқ. Апарамызда және хабарласамыз, алып келдік дейміз, ол кісілер өздері шығады, алады, үйге кіреді. Болды, басқа ештеңе емес. Жақсы, Іле ауданы Ащыбұлақта тұрамын деген тағы бір көрермен WhatsApp желісі арқылы хат жолдаған екен. Екі банкте кредитім бар, қазір жұмыссыз болғандықтан жаңа үйде отырмын. Маған қандай көмек бере алады ма Іле ауданы? Жаңа жауап бердіңіз ғой. Жалпы бұл Іле ауданында қазір сіздердің еріктілердің саны қанша, жеткілікті ме? Іле, мен тағы да айтайын, Іле ауданында, Іле ауданы бұл Алматыға тығыз жақын орналасқаннан кейін бұл жерде әрине волонтерлар бар, күнделікті өсіп жатыр, күнделікті волонтерлар көбейіп жатыр. Қазір нақты Іле ауданында қазір айтайын. Сондай Қарасай ауданынан да хабарласып жатыр. Жалпы неше ауданда еріктілеріңіз бар? Бізде барлық ауданда бізде жастар қызмет орталығының мамандары бар, еріктілер бар. Мүмкіндігінше бізде қазіргі жастар саясаты мәселелері басқармасында біз жыл сайын еріктілікті дамыту бойынша біздің жобамыз бар. Аудан бойынша осы Алматы облысында белгілі ұйымдар, еріктілік ұйымдармен бірлесіп біз осы дамыту бойынша жұмыстар атқарамыз. Осы 2019 жылдың аяғында сіздер өздеріңіз байқаған болатынсыздар, бізде еріктілік осы Талдықорған қаласында слет болды, волонтерлардың слеті болды.
Сондықтан да біз осы жастар арасында волонтерлық дамыту бойынша жүйелі түрде жұмысымыз қойылған десек те болады. Ол күнде жыл сайын былай айтқанда күшейе береді. Ал 2020 жылы біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев волонтер жылы деп жариялана байланысты бұл екі еселене түсті десек те болады. Эфирімізге енді қосылып жатқан көрермендер үшін Ұлан Мырза, тағы бір мәрте өздеріңізге қалай хабарласу керек, қалай көмек алу керек жөнінде тағы бір рет қайталап кетсеңіз көрермендеріміз үшін. Себебі сұрақтың барлығы біз қалай көмек аламыз, кімге хабарласамыз, WhatsApp желісі арқылы келген сұрақтардың дені. Жақсы, бізде және 707 бізге хабарласуға болады, яғни волонтерлар офиске 707-494-7223 сотовый телефоны, одан кейін қалық 39-0040 телефоны бізде күнделік тәулік бойы жұмыс атқарады. Сонымен қазіргі таңда осы фронт офисінің жанынан төтенше жағдайларға байланысты 404-404 телефоны іске қосылды. Ол жерде міне бүгіннен бастап денсаулық сақтау басқармасының мамандары және білім басқармасының мамандары келіп ол жерде отырады. Яғни сұрақтарыңыз болатын болса сол жерге хабарласып қандай қазір не болатыны бізге енді волонтерлық біз акциялар ұйымдастырамыз бізге тағы да өзіміздің акциядан басқа жаңағы сабақ қалай болады басқа да төтенше жағдайға байланысты сұрақтар қойып отыр денсаулыққа байланысты сондықтан да осы мамандарды тартуды көздеп осы бүгіннен бастап мамандар яғни сол фронт офисте бірлесіп жауап беретін болады. Дәл қазір тек қана осы жаңағы азық түлік халық тұтынатын заттарда ғана көмек беріп жатырсыздар. Одан да бөлек жаңағы нелеріңіз бар ма? Бетперде бойынша қазір 10,000-нан астам бетперде тараттық осы облыс бойынша. Дәріханаларда мәселен қалада медициналық бетперде таппай жүрген халық көп. Сіздер бетпердені қайдан алып отырсыздар? Тағы да айта алатын бұл бетперден біздің өзіміз волонтерлар өздері тігеді. Өздеріңіз тігесіздер. Сонымен қатар кейбір тігін фабрикалар бізге көмектесіп осыншама отбасыға, яғни біз волонтерлар келеді де көмек сұраған кезде осыншама отбасыға беріңіздер деп олар да көмектеседі. Сонымен қатар жаңағы айтқандай өзіміздің мамандарда тігіп көмектеседі. Мүмкіндігінше барлығына таратуға және бірінші қажетті керек деген отбасыларға таратуға атсалысып жатырмыз десек те. Жақсы, көрерменімізді мазалаған тағы да бір сұраққа жауап бере кетейік. Уақытымыз жетсе, бірінші группадағы мүгедекпін. Маған қандай көмек болады? Балпық би ауылында тұрамын. Кімге хабарласам, қалай көмек аламын дейді. Тағы бір мәрте жауап беріп кетіңіз. Жақсы, бұл бойынша тағы да және біз төменде көрсеткен телефондарға хабарласып, біздің фронт офиске, біздің қызметкерлерге, және волонтерларға хабарлассаңыз болады. Міндетті түрде аты жөндеріңізді, мекенжайларыңызды жазып алады да, және біздің меценаттар, біздің өзіміздің қала тұрған жомарт жандар көмектесетін кезде міндетті түрде ол кісілерге көмектесетін болады. Қандай азық түлік ала аламыз дейді? Айталыңыз ба? Азық түлік және бірінші кезекте бірінші қажетті азық түліктер, яғни ұн, қант, жаңағы макарон түрлері, шай, енді керек тағамдар. Күнделікті тұтынатын. Тұтынатын, күнделікті тұтынатын керек тағамдар. Ұндарыңыз қаппен ба қалай? 50 келі, 25 келі деген сынды? Ол байланысты және айтқанда ол меценаттар өздері қалтасына болғаннан кейін кейбіреу 50 килограмм, кейбіреу 25 килограмм барлығы өз қалталарынан ақша шығарады. Сондықтан да ол кісілерге біз осынша алып беріңіз деп айта алмаймыз. Мүмкіндігінше біз көмектесіп жатырмыз. Жақсы, Ұлан Мырза, бүгін осы қауырт жұмыстарыңыздың арасынан уақыт тауып студиямызға келіп көрермендеріміз үшін жан жақты түсіндіріп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Еріктілердің бойына күш қуат тілейміз. Бәріміз бірігіп бұл қиындықты да еңсереміз деген ойдамыз. Амандықта жүздесейік, жақсылықпен ғана жолығайық. Қадірлі көрермен, мен сіздермен кешкі сағат 19:00-ге дейін қоштасамын. Жетісу арнасы қосулы болсын. Амандықта жүздескенше.